Оңтүстік Қазақстан облысы Созақ ауданындағы киелі орындардың үздік бестігіне тоқталғанды жөн көріп отырмыз. Назарымыз экранда болсын. Баба Түкте Шашты Әзіз кесенесі. Бұл кесене Созақ ауданы Құмкент ауылында орналасқан. Көптеген деректерде Баба Түкте Шашты Әзіз Орта Азия мен Қазақ жеріне ислам дінін таратушы, уағыздаушылардың бірі емес, бірегей ретінде сипатталады. Ол көз тірісінде аңызға айналған тылсым қабілетке ие әулие адам болған. Күні бүгінге дейін Баба Түкті Шашты Әзіз әулиеге деген халықтың құрметі мен ықыласы толастаған емес. Ысқақ баб әулие кесенесі. Қарт Қаратаудың етегінде орналасқан киелі жерлердің бірі Ысқақ баб кесенесі. Ысқақ баб Қожа Ахмет Ясауидің 13-ші атасы. Қазақ жерінде алғаш ислам дінін дәріптеп, уағыздаушылардың ірі өкілі. Кезінде дін таратуды найза қылышпен емес, бейбіт жолмен насихаттау жолын ұсынған ғұламалардың бірі. Өзі қоныс тепкен Қаратаудың теріскейінде мешіт медресе салып, бала оқытып, ислам дінін уағыздап, оның орнығуына бүкіл ғұмырын арнаған. Қара Бура әулие кесенесі. Қара Бура әулие Арыстан баб пен Қожа Ахметтің замандасы. Қара Бура әулие сопылық ілімнің негізін салушылардың бірі. Бүгінде Қара Бура әулиенің кесенесі халық тағзым етер рухани орынға айналған. Саңғыл би кесенесі. Төл тарихымыздың тереңіне көз жүгіртсек, еліміздің туын құлатпаған, кемеңгерлігімен қол бастап, шешендігімен сөз бастаған бабаларымыз жетерлік. Солардың бірі Саңғыл би. Ол 12-13 ғасырда өмір сүрген әулие, көрнекті қоғам қайраткері. Саңғыл би 1206 жылғы құрылтайда Шыңғысты ақ киізге көтеріп хан сайлаған қоғам қайраткерлерінің бірі болып саналады. Оның кесенесі Қазақтың киелі жерлерінің тізіміне енген. Сүгір күйшінің кесенесі. Сүгір Әлиұлының кесенесі оңтүстік Қазақстан облысының Созақ ауданында орналасқан. Жастайынан күй құдіреті қонған күйшінің мәңгілік тыныштық тапқан жерін кие тұтып келетіндердің қатары өте көп. Сүгір күйшінің кесенесі Қазақтың киелі жерлерінің бірі ретінде мемлекеттің тізіміне енген. Күйші артында қалған күй мұрасы мен Қазақтың күй өнерін жаңа биікке көтеріп, мазмұн тұрғысынан байытып кетті. Историясының профессоры, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, халықаралық және республикалық байқаулардың жеңімпазы Ысқақов Біләл Алпанұлын арнайы студиямызға шақырып отырмыз. Біләл аға, қош келдіңіз студиямызға. Біләл аға, енді мынау Созақтағы Сүгір атамыздың кесенесіне қазір барушылар көп деп айтып жатыр. Өзіңіз болдыңыз ба? Әрине. Бірнеше рет болдым. Біріншіден ол рухани орта ғой. Созақ деген бұрынғы Қазақтың астанасы ғой енді. Қазақтың тұңғыш астанасы кезінде. Сондықтан ол жер өте киелі жер. Керей мен Жәнібек келгенде туды бірінші Созақта тікті емес па? Сондықтан халқымыз ол жерді киелі санайды. Соның дәл ортасында Сүгір бабамыз отыр.